Қазақстандағы вахабизмнің дамуын Назарбаев пен және оның інісі Қайрат Сатыбалды пен байланыстыратын болған халықтың өзі. Халық айтса, қалып айтпайды. Сол вахабит салафиттерді Назарбаев пен оның командасын күшейтетін армия деуге бола ма? Иә, сол жаңа айтып отқан себебім сол. Мен де қорқыншым осы. Және бұл мен бұл әңгімені әлеуметтік желіде біз 2012-13 жылдары айтатын едік. Ол кезде біз неше түрлі сөздің астында қалатынбыз жаңа. Өсек аяғының жаңағыдай бізге деген неше түрлі шабуылдар ұйымдастырылатын ақпараттық. Өйткені мен бір істерге діни бағыттағы сопылардың ісінде мен адвокат болдым. Сол оған дейін мен шыны керек дінмен шаруам көп бола қойған жоқ. Менің ол кезге дейін түсінігімде 2010 жылға дейінгі түсінігімде кім намаз оқиды сол мұсылман, намаз оқымайтын адам дінмен шатағы жоқ адам деп есептейтін едім. Қай ағым болса да намаз оқитын адамдарға құрметім ерекше болатын. 2010 жылы жаңағы сопылар ісіне қатысқаннан кейін барып мына діни ағымдардың мынау ғасырлардан келе жатқан мынау текетіресін көрдім көзіммен. Сопы деген кім? Салафилік, вахабилік ағым деген не? Бұлардың мақсаты не? Мыналардың мақсаты не? Одан кейін жаңағы Түркиядан келген әртүрлі топтар бар. Олардың методы қандай деген нәрселерге кішкене назар аудара бастадық. Сол кезде әлгі орыстың бір мақал сөзі бар ғой жаңағыдай из двух зол выбираю меньше деген. Осы қауіптілік жағын алып қарасақ дәл сол кезде мынау Қайрат Сатыбалды көсемі болып отқан осы топтар әлдеқайда қауіпті деген мен қорытындыға келгем. Және оны әлеуметтік желіде ашық айтып жүрдік, бұған тыйым салу керек деп жүрдік. Оның қауіпі егер осындай жұмысқа осындай ел ішін бүліншілікке әкеп соғатындай істерге саяси істерге тартатын болса ол еселеп арта түспек. Ол өте қауіпті құбылыс. Жаңа ол туралы айттым сұрақ қойылмаса да. Бұл ондай жағдайда шын мәнінде де қазақ деген халыққа енді ол кісінің ешқандай мейірімі жоқтығы дегенді білдіреді егер шынымен осындай әрекетке баратын болса. Мен әлі де болса үміттенемін. Қанша жыл бойы басшы болды, қалай болған жағдайда тарихта қалады ол кісі. Дәл бұндай іске бара қоймайды ау деп әлі үміттенемін, үміттенгім келеді. Үмітім алданбаса екен деймін. Сіз бір депутаттық сауалыңызда жат діни ағымдардың қаупін айта келе, сол күдігіміз кешегі қаңтар қасіретінде расқа айналды дейсіз. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын сирек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсіне ме екен? Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Қаңтар оқиғасы мен сақалдылар арасында қандай байланыс бар? Байланыс бар. Барлығына бірдей ашып айтқым келмейді, бірақ дегенмен көзіммен көргесін жерде көптеген ортақ белгілерін көргесін жерде айттым, тектен-тек айтқан жоқпын. Түсінікті болу үшін айтайын, Алматы мен Оралдың арасы 3000 километр деп есептесек, Алматыдан бастап, мысалы үшін енді Маңғыстауға дейін, Маңғыстаудан басталған керісінше енді Алматыға дейін жетті ғой енді шарпуы. Сонда орта жолда Оралда мен енді өзім басында қатыстым, көрдім. Олардың көпшілігін жеке танимын мен. Сол елдің тұрғыны ретінде.
көбі спорт саласына қатысы бар азаматтар. Жаңағыдай көрдік, беттерін қанша бүркемелесе де, қанша былай жауап алып жүрсе де, қанша капюшондарын бет тартып алып жүрсе де, біз біразын жеке-жеке танып, біразын білеміз. Кейін Алматыда айналысқан кезімде де, тек қана Алматы қаласында емес, сол жерде енді барлық қалаларды аралады қой, Талдықорған, Тараз, Қызылорда, Шымкент, тағысын-тағы. Сол жерде де айтылды, осындай топтар болды деп. Бірақ оларға қатысты тергеу тексеру амалдары жүргізілмей қалды. Мен бұл туралы бірнеше рет көтердім. Не үшін, не себепті деген мәселе сұрақ, әлі сұрақ күйінде қалып отыр. Ал бұл жерде тағы да көптеген әңгімелер бар, бірақ енді мен ортақ белгілерін көрдім анық. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікір таласты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәс саған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші, қара халықтың зарығуын түсінем екен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңіз. Қаңтар сияқты оқиғалар кезінде, саяси мәселелер кезінде сақалдылардың, тынықшан ішінде айтып отырмыз, белсенді болып кететіні билікті ойландырды ма, содан сабақ алды деп айта аласыз ба? Қазіргі таңда бұған қатысты жабық есік жағдайында көптеген жаңағыдай жиындар өтіп жатқанына мен сенімдімін. Ішіне кіріп қатысып көрмесем де шет жағасын естіп қалып жүрмін. Осыдан бірнеше жыл бұрын өткенде енді басқа әріптестеріміз депутат сауалында да бұл айтылып қалды. Қазыбек Иса ағамыздың, сонымен қатар Ермат Бапи ағамызда да 2017 жылы мекен қателеспесем өте қатаң заң жобасы қабылданатын кезде сол кезде ұлттық қауіпсіздік комитетінің өзі қарсылық білдірді деп айтқан болатын. Енді осындай бір арнайы заң қабылдау туралы мәселе қазір күн тәртібінде тұр. Әзірге тек осы ақпаратпен шектелейін, жалпы оны біліп отыр енді. Ермұрат Бапи бар, сіз бар, басқа әріптестеріңіз бар, бас прокуратура және активтерді қайтару жөніндегі комитет жым-жырт жатқан кезде ескі Қазақстанның криптократтары ел экономикасын басып алуға қам жасауда деп дабыл қақтыңыздар. Біз жаңағы минаның жарылуына себеп болатын факторларды айттық қой. Соның бір дәлелі. Оны өздеріңізде мында мойындап отырсыздар. Яғни реваншистер өзінің пиғылынан айныған жоқ. Ендеше. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікір таласты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған,
не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсіне ме екен? Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Жағдай, ұлттық компанияларға қожайын болып отырған, қаржы институттарына қожайын болып отырған, есімі елге белгілі азаматтар бар. Өздеріңіз мәжілісте отырыстарында жиі айтасыздар. Құлыбаев, Шәріпбаев, Әлия Назарбаева сияқты азаматтарға прокуратура неге іс қозғауға батыл жетпей отыр? Неге дерге? Енді мен мысал үшін өзім заңгермін, иә? Маған салса, мен жылдам-жылдам бәрін істеп тастағым келеді. Тез-тез жаңа тергеп, жаңағы бәрін орындарына қойғым келеді. Бірақ бұл жерде бір саяси да мәселе бар деп есептеймін бұл жерде. Тергеу, тексеру органдары қандай да бір болмасын, бір саяси жаңа шешімді күтіп отыр деп есептеймін. Оның қандай енді саясатты бізде енді бір ғана кісі болмаса соның әкімшілігі анықтайды ғой енді. Қазір бұл біз президенттік басқару формасында мемлекетіміз бұны жоққа шығармаймыз. Конституция бойынша және мен оны дұрыс деп есептеймін. Бірден бұл жерден мен айтайын. Тіпті Назарбаевтың кезінде де мен айтатынмын. Басқа-басқа форма проблема бізге парламенттік басқаруға әлі ерте. Біздің жағдайымызда. Ол әр жердің өзінің геосаяси жағдайы бар ғой. Ол мысалы үшін ана басқа елдерде керемет жүзеге асқан реформа міндетті түрде екінші бір діні бөлек, тілі бөлек, менталитеті бөлек елде дәл солай жүзеге асып кетеді дегенді білдірмейді. Әрбір халықтың, ұлттың өзіндік бір ерекшеліктері бар. Біз енді шығыс менталитетіндегі біздің Қазақстанға әзірге ол ертелеу. Айтайын деп отқан сол себепті президент әкімшілігі тарапынан тиісті бір саяси себептермен бұл мәселе кешеуілдетіп жатырғанға ұқсайды. Дұрыс па, бұрыс па, әзір тап басып айта алмаймын. Өйткені мен білмейтін салам. Әлі бұл бұрын енді мысалы саясаткер ретінде әлі ой толғап, саясаткер ретінде бір шешім қабылдап көрмегесін жерде қиындау екен. Заңгер ретінде қарасам маған бәрі түсінікті де. Бәрі ұғынықты. Заңдық тұрғыдан қарасақ, құқықтық тұрғыдан келсе, негізі бар. Иә, негізі бар. Ешқандай қиын ештеңесін көріп тұрғанымыз жоқ. Айта берсек бұл жерде осындай жағдай.